есімде ме, баяғы біздің екеуміздің бір домбыра жасап кейіннен өртеніп кетеді. Ол қандай сол бір қай жылдар еді сонда? 75-76 ма 74-75. Әйтеуір қай жазда біз көктемде ма есімде ма неге барып жаңағы күз жұмыны шөп өткен кезде көрді ғой, 47 күн бар. Алдымда көріп жетені, адам бойы жетеді. Осы бір жерге барып, кілең жиделердің арасынан таңғалып жүріп алдық қой, иә. Ой, сол бір сол бір жаңағы арман, бір жағына домбыраны шертеміз кішкене-кішкене, сонда бір арман болды ғой, сонда екеуміз арамызда. Сол домбыра жасап шығару, өзінің қолынан шыққан домбыра тарту деген сияқты. Әкешем сол кезде жұмысқа кеткен кезде пайдаланып, сол кезде ғана істейміз де, қалған уақытта қорқасың ба ертең, ей не істеп жатсың дейді саған, не бүлдіріп жатсың деп жаңағы ұрсама деп. Сол кезде бір осы жерде бір тығып қоятын жеріміз бар еді ғой, иә, орап шүгірек көріп бір тығып қоятын болып, соған жобасы жақындап қалып еді. Сол жобасы деген почти домбыраның кейпі келді сол кезде, анау несін формасын келтіріп уже шамәлі қалған кезде осы жерде как раз жаздың күні бір қорықтан ол сол кезде менің ішім қатып қалды аяшы. жылы 26 желтоқсан күні Қызылорда облысы Шиелі ауданы Жемшітек совхозында дүниеге келдім. Сол жердің кіндік қаным тамып, сол 1966 жылдары бірінші класқа 181-ші орта қазақ орта мектебіне мектепке бардым. Ең бір аңсайтын нәрсем болса, ауаның ауылдың ауасын қымсын деп бір керіп тұрып дей бағу бірінші жағынан. Екінші жағынан осы қораның ішіне кіріп, осы қораның иісін бір танауыңды толтыра бір дем алған, сол бір үлкен маған бір жаңа әсер етіп, үлкен бір күш береді. Соған да кейде бір аңсаймыз да, қалада жүргенде, шетте жүргенде. Алтын ұя бесігім деген мекші, сонда 10 жыл білім алған осы салаға дейінгі біздің жаңағы жалпы фундаментіміз жасалған мектебімізге барып, сол мектептегі сол кезде біздерге сабақ берген мұғалімдерімізге дейін барып сәлем беріп қайттық. Өзімізден біраз білім алып едік, біраз өмірге көзқарас дейді, өмірдегі біраз танымдылық барлығын сіздер бердіңіздер ғой. Рахмет, саламат болыңдар. Халқым осындай да ойға түседі, бәрі де ойға түседі. Деген мынау кеше Мұстафа Шоғайға алып келген сенің ескерткішің, соның негізін қалап ауданның орталығына алып келіп жатқан кезде де ойланып сыртыңнан, ай Марғасқа яхияй молодец деп ішімізден өзімізше қуанып, мінекей ұл болса осындай болсын деп мына туған жерге тартқан үлкен халықтың көсемі ғой. Иә, сол халықтың көсемі, алаштың көсемін алып келіп, сен жаман болмайсың. Сондай ұлы адамдарға байланыс жасап, ортамызда отырып, соларды елге таныттыңдар. Әкеміз кей кездерде біздерге сол домбыраны, мандолинді кезек-кезек тартқызып, содан бір үлкен бір рахат, ләззат алып отырады. Шамбар екенін болғанда кейін осы суретке барсам бар деп сол жүрді. Оқуға түскен жатырмын, бірақ енді конкурсы бар, бірақ конкурстан өтетін түріміз бар деп айтыппын. Таңғы бірінші автобуспен ауылға жетіп бардым ғой. Жетіп барсам әкем маған сиырды пара қосайын деп мүйізінен жаңағы сиырдың жібін алып жатқан кезінде мені көріп сол сіресіп тұрып қалыпты. Сонда ойланғанмын ғой. Балам құлап береді.
арам екі ақ күн болған. Бір уақытта жақындап келіп, қабағы түтігіп, сондай ыңғайсыз жағдайда отырып тұрсын. Не болды да? Оқа түсінді. Бір жағы демін шығарғандай болды. Жапырағы жайған бәйтере, тебенге тартқан тамырым, сезбеппін әке ертере, жанымның ыстығы жалынам, сезбеппін әке ертере, жанымнан аста жалына. Ең бір маған айтқан бір жақсы-жақсы тілектер соңғы диплом алған кезімде бізде бір өте бір адылды сондай бір замдекан болатын. Ол кісі коридордың ана шетінде жүрсе, сөйлеп жатса, мына шетіндегі естіліп отыратын дұрыс дауыс. Сол кісі айтты ғой: «Я вам спасибо», деп. «Я благодарен, вы со своим чистым знанием, чистым трудом вы учились и заработали стипендию». Сонда мен жаңағы стипендиямды да 6 жыл бойы стипендия алып келдім. Стипендия алып, сосын жаңа дипломдық жұмысымды өзім 5-ке құрамыз. Жылы қыс айында, январь айында танысқан, ол қысқы демалысқа келген болатын. Сол кезде екеуміз таныстық. Сол танысқаннан кейін ол қысқы демалысы бітіп оқуына кетті. Оқуға барғаннан кейін біз бір-бірімізбен хат жазыстық. Ол бір хаттарында менің сурет салуымды сұраған. Сол кезде мен оған осы бір мына бір суретімді Яхияға салған болатын. Ең алғашқы суретімді салған Яхияға. Осы суретім Яхияның бөлмесінде оқып отырған кезде тұрыпты. Сол жылы жазда Яхия оқып тұрып келді. Келіп оқып тұрып келгеннен кейін екеуміз кездесіп, сол жылы жазда үйлендік. Үйленіп, ауылда бір айдай тұрып, осы Алматы қаласына, Яхияның қызмет бабына байланысты Алматы қаласына келді. Алматыдағы сәулеттік стиліне, сәулеттік сол үйлесімділіктерінің бәрін біз өзіміздің мөлшерімізді көп қадағалап отырдық. Сол есебінде мысалы Алматыда көп ғимараттардың мысалы дұрыс шығуына, сол Алматының көркеюіне біраз мөлшерінің үлес қостық деп ойлаймын. Жақында елге деген сағыныш мауқымызды басайын деп бір жағы. Жаға ауылға деген сағыныш бар, көп үлкен. Сол мәселелердің бәрін топтастырып, елге барып, ауылға қонап. Бала күнде талай қозыбаққа жерімді түсірді. Балдарыма барлық уақытта айтып отырамын, мені әкелерің сол білімнің арқасында оқыған, жақсы білімнің арқасында осының бәрі осындай жетістіктерге жетіп жатыр. Сендер де сол сияқты әкеге қарап ұлыс ет дейді ғой, сол әкелеріңе қарап өсіңдер, әкелерің сияқты білімді болыңдар, оқыңдар деп бұларға күнделікті айтатын ақылым осы. Қайран дүние-ай, көз алдымда жарқырап жүрген ағамнан айрылдым ғой. Яхия ағамызға қарап, бой түзеп, ой бөлісіп, сырласып жүрген бауырым еді. Бірақ Алла Тағалаға шүкір айтқым келеді, сабыр сақтап, өткені
Ерсұлтан мен Еркебұлан мен Нұрсұлтанды жақсы тәлім тәрбие берді, оқытты. Екеуін ер азамат қып аяқтандырды. Орны толмас жанаға қазір орны ойсырап тұр. Амал жоқ. Жүрегі кең пейілді, өзінің бір қағидалық сөздері бар еді. Өте қанағатшыл адам еді. Кең болсаң, кем болмайсың деп осындай сөздерді жиі айтып жүретін. Сонау Еуропаға барып, 80 жылдары білім алып сол жақтан. Алматыға деп қасына кереметтей достары жинады. Ағайын туысқанға, еліне, туған жеріне өзінің үлесін қосып, қызмет жасады. Әке шешемізден тараған, тамыр тараған 5 ұл, 5 қыз болып өстік. Осы Алматыға, осы жартысымызды ағамыз шақырып, бізге пана болып, қамқор болып, өзі бас көз болып солай жүрді. Әр нәрсенің жағдайды шет жағасымен реттеп, жөнімен шешіп жүретін ағам еді. Қазір қабырғамыз қайысып, бүкіл ағаларым, қарындас әпкелерім бәріміз қабырғамыз қайысып, күйзеліп жатқан жайымыз бар. Бүкіл әулетімізде өте ауыр қайғы болып отыр. Ауылдағы анамыз сырқаттанып жатыр. Алла Тағала анашыма күш қуат берсе екен деп тілеймін. Жүрегі кең, жүрегінде бір қазақи болмысы бар, нағыз тұлға еді. Көздеріңді сағындым нұр жайнаған.
Қырқыраған қайдасың ойын күлкім, ойым күлкім. Атасын сүйіп жатыр. Кәне ата, көрсет. Ата, көрсетші атаны. Ата. Есімінде де көрсетіп отыр ғой деймін атасын. Ата. Міне-міне, аталамның баласы жаным дейді ғой қазақта. Яқия ағам немерелерін жанындай жақсы көрушеді. Бір жаққа шықса, немерелерін айтып, үйіне жеткенше асығып, сағынып жүретін. Мейрамкүл жеңгеміз екеуі өте бақытты өмір сүрді. Бірін-бірінің мерейін көтеріп, бірін-бірін бағалап дегендей. Жеңгемізді Маша деп еркелетіп қойдым. Екеуіне қарап біздер бой түзедік, тәрбие алдық. Ұлы бардың ұрпағы бар дейді. Құдайға шүкір Ерсұлтан мен Еркебұлан мен Нұрсұлтан болашақта әкелерінің армандарын жалғастырады. Мамалары Мейрамкүлді алақанына салып, бүкіл немерелерімен балаларының арасында жеңгеміз бақытты, ардақты ана болатынына сенімдеміз. Өткені олар Яқия ағамыздың ұрпақтары, жанұясы, ағамның өмірінің жалғасы деп есептеймін. Жабырағын жалатқан.